ұбт-да міндетті түрде келетін бізде органиканың есебі. Белгісіз А затын өршіткі қатысында тотықтырғанда ацетонға классаралық изомері болатын В заты түзілді дейді. Енді қараңыздар, сіздерде ацетонға классаралық изомер дейді. Ацетон деген ол бізде кетонға жатады. Кетондардың классаралық изомері ол бізде альдегидтер. Енді ацетонда бізде неше көміртек атомы бар? 3 көміртек атомы бар ғой, С3H6O ғой жал формуласы. Значит, 3 көміртек атомына сәйкес келетін альдегидтердегі сіздердегі затты іздейсіздер. Яғни альдегид бізде С2H5COH деген сөз. Бұл яғни бізде ацетонға классаралық изомері екен. Көміртек атомдары сәйкес келу керек. Осылай сіздер жалпылама тауып аласыздар. Яғни В затын сіздер сразу пропаналь деп ойлайды екенсіздер. Сонда осы В затының тотықтыру арқылы бізде С ерітіндісі үзілген, С ерітіндісінің көлемі және де салыстырмалы молекулалық массасы дейді. Яғни сіздерде мына С2H5COH-қа күміс оксиді арқылы тотықтырған екен. Сонда сіздерде не түзіледі? С2H5COH түзіледі ғой, карбон қышқылы және де күміс. Мына жақта теңестіретін болсақ 2 болды. Все, теңесті. Енді айтады, осы 244-те 69 грамм В заты дейді. Бізде, яғни В заты пропаналь. 244-те 69 грамм. Астына емері 58-ді қоямыз. Бізге мынаның несін тауып керек? Массасын тауып керек. Емері бізде 74 екен. Яғни А варианты салыстырмалы молекулалық массасы дегендіктен сразу 74-ті белгілей саламыз. Енді бұл жерден шығады бізде 312-де 19 грамм. Карбон қышқылының, пропион қышқылының жалпылама массасы осы. Енді бізде не дейді? Бұның тығыздығы и проценті шығымы берілген. Бірінші шығымды тауып алайық. 312-де 19-ды біз 100% деп шығымы 80%-ді табамыз. Практикалық шығым. Сонда 249-да 75 грамм шығады екен. Жалпы шығым бойынша есептейтін болсақ. Бұл еще бізде 90% дейді. Значит, мына 249-да 75 грамм түзілген масса бұл 90%-ға сәйкес кеп тұрда, бізге 100% есептеп табу керек. Яғни 277-де 5 грамм бізде шығады екен. Енді сіздерде тығыздық берілген екен. Тығыздық берілетін болса, В тең болады, масса бөлінген ро деген формулаға саламыз. Масса бізде жаңа қанша болды? 277-де 5 грамм болды. Бұны апарып тығыздығы бізде қанша? 1-де 11-ге бөлеміз. Сонда бізде шығады екен тура 250 мл. Яғни жауап нұсқасы бізде А және де В. Егер оқушылар осындай есептерді шығарып үйренгілерін келетін болса, алдағы уақытта болатын органикадан интенсив курсқа тіркеліңіздер. Тіркелуге бізде 10877 547 92 15 нөміріне жазсаңыздар болады WhatsApp-қа.